Достар. Сәлем, достар, қалайсыздар? Біздің каналға тіркелуді ұмытпаңыздар, бізді қолдап кетіңіздер. Бізде бүгін жаңа видео: мейкап. Қыздар бір біріне мейкап жасайтын болады. Оның шарты: көзді жауып алып мейкап жасайды. Бірінші Айшаның көзін байлап қоямыз. Айлин, байлап жіберсей көзін. Байлап аласың ба? Сөйтіп байлайды да көзін, сөйтіп көзін жауып отырып Айлинді бояндырады. Айлинді бояндырады сөйтіп. Содан кейін Айлиннің көзін жабамыз да, ол Айшаны бояндырады. Сосын ең соңында айнаға түрлерін көретін боламыз, қалай боянған, қалай боянғандарын, иә. Қазір тағып беремін. Айша, Айлинге берсе, байлап беремін деп жатыр Айлин. Айлин да мынандай. Бұл ойын арқылы сезу қабілеттерін қаншалықты дамығандықтарын тексереміз ғой. Мына жерге біраз боянады, бетке ұратын пудра десе, біраз боянатын заттарды қойып қойды, иә. Айша, Айлин, сені бояндырады ғой ол бірінші. Айлин қайда, ана несі ұрадына? Ұрады, ұрады деп қояды. Айлин, сен жақындап отыр. Айлин, сен Айлин, мен сияқты. жақындап отырса, ыңғайланып отыр. Сосын саған не керек тағы да? Мына жерде қанша зат бар. Ана жаңа консилер деген қандай, мынандай нелерін, беттің қара, мұрнын жағатын. Айлин, тыныш отыр, сен не қылады, бояндырып отыр ғой. Бір бетіне жақтың, енді екінші да, екінші бетін дұрыс ұстап тұрсын, иә. Мына жер, мына жер, мына жер, мына жер, көрсетіп қояйын да. Мынаны қаппаға. Жаппай ақ қойса, бүйтіп қоя бер. Айлин жаба салады. Айлин. Енді не жағасың, помада ма или мынандай не бар? Мынандай, мынандай жылтырақ. Жылтырақ жақшы, ана беріп, ана беріп жатыр саған, қолына Айша, ұстатса. Мынай. Мына жылтырақты жағамын. Сосын мына жылтырақ. Иә, жарайды. Кән көзін. Көзіне. Мынау ма? Иә. Әне. Давай, енді екінші көзін көрсе, Айша, Айлин. А, мына мынау екінші. Айлин, теріс қарамай не болса, крышкасын бер, крышкасын. Айлин жаба береді. Сен енді помада ма? Міне, помада. Ол карандаш ол. Айлин қасында алып кел. Қасың бояймын дейді Айлин. Қара қасын. Оны мен шығып алайын. Шығып ал. Мынаны мен қақпалы жауып берейін. Мынау диван ба? Иә. Мынау не мынау? Менің басым. Мынау сен. Давай, тоқта, Айлин, тыныш отыр. Көзім, ой, свет өшіп қалды ма? Че то бір нәрсе болды, свет өшіп қалды. О, қайтып жанды. Свет ойнап отыр ғой. Қасын бояп жатыр. Тоқта, болды, қарама сен айнаға, қарамасай. Айлин, қарау жоқ қой, соңынан ғой. Ей, мынау. Помада жағып жатыр. Бетке бер, қалай боялым. Соңында айнаға көресің де. Болды. Ол ернін бояды. Енді Айша, Айлинге берсе, жауып қояды. Түсіндіріп қойма. Тоқта, болды ма? Тағы не бояйсың? Көзіңді ашпай тұр. Мынау бояймын. А, жылтырақ жағайын деп жатыр, иә. Ашып берсе, Айлин, ана аша алмай жатыр ғой. Ашамаймын де. Аша алмайсың ба? Әке, мен ашып беремін, Айша. Ашамаймын. Айнаға қарап. Ей, қарамасай, ойынның шартын бұзасың ғой. Енді Міне. мынаны жағамын. Міне, міне, Айша. Мен сосын мынаны жағамын. Болыпты, Айша, ана Айша, көзін мына жақтады. менде. Иә, сол. Мынау үсті ма? Иә, Иә. иә, үсті. Сен көзің қайда? Ана, мына. Ей, бетіне жақтың ғой. Әке, көзің. Қарама, айнаға қарауға болмайды. Көзіңді әперсе енді ыңғайлап, Айлин. Ей, Айлин. Ей, көптен ғой. Мұны сөйле. Болды. Болдың ба енді? Мен енді анау бағана қолмен көрсеткенімді. Мынау ма? Иә. Ол қай жеріне жағатын? Ол да помада емес па? Иә. Ой, ерін бояп қойдың ғой, шығып тұр, иә. Айлин, алып кел. Алып келсей. Ана, мына ерін. Болды. Иә, енді болды, иә. Иә. Енді ше, Айлин, енді Айлин Айшаны бояндырады. Кән, Айлин, қарашы Айлиннің. Түрі осындай болды, достар, Айшаның жасаған мейкапы. Енді Айна, бір қарай. Сосын соңында екеуің қарайсыңдар. Отыр, давай. Енді Айлиннің көзін жабамыз да, Айшаны бояндырасың. Айлин, қазір мен Айлин көзін, ай, Айша көзін әдемілеп бояп берсін. Әкел. Жауып берсе көзіне. Артына. Давай, давай, кесе Мен жағын. Ашып қоя салайын. Жоқ, өзі ашады ғой көзін, мен ашып беремін ғой жағатын кезде. Айлин, бірінші неден бастайсың? Ана сындырып қоймаңдар мыналарды, басып басып мына жерде косметикаларын. Пудрадан ба? Не дедің, Айша, жаңа пудраны не дедің? Бетке ұратын дедің ба? Бет пудраның қазақшасы бет ұрғыш болды. Давай. Енді Айлин. Бет ұрғыш. Міне, бет ұрғыш. Жоқ, көрінбейді анадан. Давай, Айлин, бет ұрғыш. Жағындасай, давай. Ал, давай. Е, күле бермей, давай, боясай. Айша өзі бояйды ғой, тоқтасай сен, өйте бермесе. Айлин, Айша, Айша тұрып ыңғайлап отырса кімге? Давай, бет. Иә, бет сол. Енді Айша жаңа, Айлин үндемей отырды ғой сен шыққан кезде. Енді пудрадан кейін не жағасың, Айлин? Міне, салып қойдым. Сосын не жағасың? Помада ол. Мынау ұстап жатқаның помада, міне мынау. Ол міне, мынау помада. Ана аштың. Давай, ерніне жақ. Ернін, ернін. Болды. Ей, саған! Ашып берсең ғой. Тоқта, ашып береді Айша. Болды. Енді давай, ерніне жақ. Жақында ерніне жақ. Ерніңге. Дұрыс, дұрыс, дұрыс жағып жатсың, Айлин. Дұрыс. Болды. Енді не жағасың? Болды, әке, мен жаба саламын. Ей, ей. Енді не жағасың, Айлин? Мынандай жылтырақ, мынандай андай жаңағы сары. Ол пудра бұл, тоқта, ана жылтырақ Айшаның қолында. Ұста. Ей, ұста. Айлин, мына қолыңды жай, қатты батырма, жай батыр да, сөйтіп көзіне жағасың ба? Енді екінші көзіне. Қолыңды бір батырып ал тағы да. Өйткені біреудің менің екінші көзім. Болды ма? Енді не жағасың, Айлин? Lan сүрт. Сүрт? Не? Қайсына? Наны? Жақсы, қолына бетіне жақтың ғой, болды ғой. Көзіне. Сосын не жағасың? Нанені? Жаңағының крышкасы ғой. Мынандай жылтырақ бар, Айлин. Ол карандаш. Карандаспен енді сызатын. Жылтырақ жағасың ба? Иә. Мына жылтырақ. И ол мынандай консилер, жаңағыдай бетіне бояйтын. Айлин, берейін ба? Иә. Ма, помада сияқты ше. Болды, ашып қойдым крышкасын, бояй бер. Енді болды, жоқ, екі бетіне де жағылды, Айлин. Енді ше не? Осы жағады ма? Мынандай беттің, мұрынның қырын шығара ма, бір нәрсе қылады. А, мұрныма да жақтым. Болды, ей. Мұрын не қыласың? Енді мынандай жылтырақ бар. Мына ашып берсейші. Е, мынандай жылтырақ бар жаңа. Міне, сұр. Міне, Айлин, мынаған қолыңды абайлап батырасың да, мына ішіне түк қалдырмапсыңдар ғой, қыздар, иә? Міне, міне, міне. Міне. Қолыңды, саусағыңды абайлап, Айлин, Айша ана ішіне салқайды. Қараса, көп жағып алдым. Титтей батыр, Айлин. А, сол болды. Айлин, ана көзіне жағасың ба? Көзіне. Болды. Болды. Е, карандаш, қасын бояйсың. Міне, Айша, бер анаған. Ана Айшада. Алма басы. Ай, құқа. Да. Қасына, енді қасына боя. Болды. Болды. Енді, достар, екеуін де бояп бітті. Мынаны жауып жіберші, Айша. Енді көзіңді аш, Айлин. Айшаның түрін көр. Кән. Енді давайте айнаға түрлеріңді көреміз ал. Қандай болыпсың? Күшті болыпсыңдар ма? Қарашы, екеуін қараңдаршы маған. Е, қой, сызба, Айлин. Бұл Айша, бұл сызба, қуып кетті. Түрлерін қараңдар. Кән, достар, Айша, қойсай, қызым. Кән, достар, сіздерге кімнің бояндырғаны ұнады, Айшаның ба, Айлиннің ба? Айлин аккуратно бояды Айшаға қарағанда, иә. Айша бет алды сызып кетті. Ал, достар, бүгінгі видеомыз осындай болды. Сіздердің көңіл күйлеріңізді көтерейік деп түсірді. Келесі видеода кездескенше сау болыңыздар. Сау бол десей, Айша. Сау болыңыздар.